Тайқазанның тағдыры. Өзбекәлі және мәдени майдан кітабынан. Өзбекәлінің және бір үлкен ерлігі Тайқазанды қайтарды. Өзбекәлі болмаса Яссауи кесенесінен Тайқазанды көру бақыты бізге бұйырмас еді. Әрине, тәуелсіздік алған соң Наурызды бәрібір қалпына келтіріп тойларымыз анық, ал Тайқазанды қайтару қиын. Ол да Кенесары ханның бас сүйегі сияқты тылсым аңызға түрткі болып жүрер ме еді, кім білсін. Өзбекәлі қолға тиген биліктің мүмкіндігін мүлт жібермей Тайқазан үшін күресті бастады. Ол жайлы сәл кейін тоқталамыз. Алдымен Тайқазанның Эрмитажға қалай кеткені жайлы тарихты тарқатып көрейік. 1935 жылдың 11-16 қыркүйегінде Ленинградта Иран өнері мен археологиясына арналған халықаралық конференция өтті. Конференция кезінде Эрмитаждың 84 залында шығыс мәдениетіне арнап көрме ұйымдастырды. Сол көрмеге қою үшін Яссауи кесенесінен Тайқазан мен оннан аса жәдігерді уақытша әкетеді. Бір қызығы, осы әрекеттің бәрі ресми құжатталып, архивте сақталған. Тайқазанның тарихи отанына сәтімен оралуына осы құжаттың да әсері болды. Конференцияға Австрия, Англия, Ауғанстан, Германия, Голландия, Дания, Иран, Испания, Палестина, Польша, Сирия, ақш, Түркия, Финляндия, Франция, Чехословакия, Швеция сияқты 18 елден 188 ғалым қатысқан. Сыр тарапынан академик Якубовский темір дәуіріндегі Орта Азия шеберлері атты баяндама оқыды. Баяндамада Әмір Темірдің кесенеге сыйға тартқан Тайқазан мен 6 шырағдан және есіктерге орнатылған 4 балғасы жайында айтады. Тайқазан расымен де көрмеге келген жұртты баурап алған теңдессіз жәдігерге айналыпты. Оны сол замандағы газет жаңалықтарынан байқауға болады. Көлемі жағынан әлемдегі ең үлкен қазанның қазақ мәдениетінің ошағынан табылуы арқауы үзілмес абырой болыпты. Заман тыныш болса, бұл құнды жәдігерлер ың-шыңсыз Түркістанға оралар еді. Бірақ 1936 жылы Сталиндік репрессияның ызғары басталды. Бір жыл бұрын Сталин өзінің басты бәсекелесі Кировты қастандықпен өлтірді. Сосын өзге конкуренттерге қысымды күшейтті. СССР кеңістігінде халық жауларына аңду, қамау, қинау, соттау, жер аудару сияқты үрейлі атмосфера қалыптасты. Міне, осындай жайсыз көңіл күй игі жақсылардың мәдени мұраларды түгендеуіне мұрша бермеген сияқты. Себебі Қазақстанда да жақсы мен жайсаңды халық жауы деген түсініксіз айыппен жаппай атып, тірілерін Сібірге айдады. Репрессияның қарқыны басыла бергенде екінші дүниежүзілік соғыс басталды. Соғыс біткен соң 1946 жылы СССР министрлер кеңесінің төрағасы Маленков тарапынан қысым басталды. Қазақ, татар, башқұрт зиялыларының еңбектері цензураның қатаң сүзгісінен өтті. Ол аяқтала бергенде 1952 жылы Правда газетіне шыққан атышулы мақала кесірінен Бекмаханов бастаған қазақтың маңдай алды азаматтар сотталып кетті. Бірі қызметінен алынып, бірі Мәскеуге қашып тардай шашырады. Сталин өліп, қуғын-сүргін тоқтай бергенде 1954 жылы Қазақстанның бірінші хатшысы Пономаренко қаулы шығарды. Совет өкіметі енді киелі жерлерге қарсы күрес бастап кетті. Баянауылдағы Мәшһүр Жүсіптің кесенесі осы кезде қиратылды. Халықтың әулиеге зиярат ету ғұрпына тыйым күшейді. Мәшһүр Жүсіптің кесенесінен соң басқа да киелі орындарға шабуылдады. Хрущевтің кезінде егіс даласына жаппай жүгері егу науқаны басталды. Мүмкін болған жердің бәріне жүгері екті. Кейбір әулиенің кесенесін сүріп тастады, кейбірінің кесенесіне тақап тұрып еге салды. Мәселен, сондай науқанның кесірінен Арыстан баптың кесенесі құзданып, бір шеті құлап қалған. Киелі Қаратау қойнауында жатқан Ысқақ бап кесенесі астық сақтайтын қоймаға айналды. Сол күйі тұра берер ме еді, кім білсін. 1959 жылы Мұхтар Әуезов ата-бабасына зиярат етіп осы өңірге келеді. Ленин сыйлығын алған абыройының арқасында Ысқақ бапқа ара түсіп, кесенесін астықтан тазалайды. Әулиелердің мазары осылайша тепкі жеп жатқанда, Тайқазанды іздемек тұрмақ Яссауи кесенесіне кірудің өзі мұң болған. Соның кесірінен Қазақстандағы советтік мектептің жаңа буын кесенеде Тайқазан болғанын ұмытып қалған. Тіпті Түркістанда тұратын халықтың есінен шығып кеткен. Тек ғайыптан тайып тарихта мұндай оқиғаның болғанын жадында берік тұтқан санаулы қайраткер қалған. Соның бірі Өзбекәлі Жәнібек.
Бұл асырып айтқандық немесе өзбек әліне шексіз мақтау үшін жазылған сөз емес. Оны сол замандағы естеліктерден анық байқайсыз. Мәселен, 1988-1995 жылдар арасында Әзірет Сұлтан музейін басқарған Нұрмахан Назаров мынандай естелік айтады. Тайқазанның Эрмитажға уақытша көрмеге кеткенін алғаш өзбек елден естідік. 1962 жылы ол бүкіл одақтық комсомол хатшысы Тежельниковты Түркістанға ертіп келді. Сол шараға жас комсомол ретінде мен де қатыстым. Сонда Әзірет Сұлтан кесенесін аралатып жүріп, Тайқазан жайлы әңгіме айтты. Оның бұрын қай жерде тұрғанын қолмен көрсеткен әлі есімде. Кейін ауып парткомда нұсқаушы болып жүргенімде өз ағаңның тапсырмасымен Мәскеуге бара жатқан депутаттарға, делегаттарға Тайқазанды қайтару жөнінде бірнеше рет хат дайындадым, бірақ нәтиже болмады. Түркістанның тумасы болса да Нұрмахан Назаровтың Тайқазан жайлы ақпарат білмеуі қалыпты жағдай, себебі ол 1944 жылы дүниеге келді, ал Тайқазан Эрмитажға 1935 жылы кетті. Тіпті 1930 жылы туған түркістандық тұрғынның өзі Тайқазан кеткенде 5 жаста болған, яғни ешшіні білгөрмеген сәби еді. Ал 1989 жылы Тайқазан елге оралғанда әлгі 5 жасар сәби зейнетке шығып жатты. Байқасаңыз, арада 3-4 буын ауысып үлгерді. Тайқазанды ұмытып қалатындай да жөні бар. Қазір Әзірет Сұлтанның абыройы асқақтап, оған зиярат етушілер жылдан жылға көбейіп келеді. Кесенеге кірген жұрт Тайқазанға таңғала қарап, оның тарихын сұрап жатады. Ленинградтан Тайқазанды қайтарып алған қандай батыр деген сауал да еріксіз қойылады. Бірақ соның жауабын іздегенде біраз қиындыққа ұшырайсыз. Өлеңге де әркімнің бар таласы дегендей, мұндай іске таласушы тұлғаның қарасы көп. Осы тақырыпты қазып ізденетін болсаңыз, Тайқазанды қайтарайық деп мәселе көтеріп, Ленинградқа хат жазған мен дедім деп басталатын сұхбат пен естелік жетіп артылады. Тіпті біреу қызды мен осыны кезінде өзбек әлігі айтқам, кабинетінде салқын қабылдады. Қайтесің соны дегенде сыңай танытып, шығарып салды деп келетін сұхбат жариялады. Назарбаев дәуірінде елбасына жағымпаздану дерті асқынған шақта Тайқазанды біздің Нұрекең тікелей араласып алдырған деп те пікір айтты. Бұл кітапта біз ол пенделерді айыптап әшкере қылмаймыз. Себебі жақсылы жаманды олардың да Тайқазанды қайтару операциясына жанама түрде қатысқаны рас. Кейбірі бұл операцияға өзбек елінің қатысы барын білмеген. Себебі бас ұйымдастырушы әмәнда көлеңкеде қалуға тырысқан. Ол Ленинградтағы Эрмитаж басшыларының жүйкесін жұқартып, қарсылығын азайту үшін Қазақстандағы мәдени мекемелердің атынан түрлі талап арызды қарша боратқан. Кейбір тұлғаларды Эрмитажға дүркін жұмсаған. Бұл жайлы Мырзатай Жолдасбековтың мынандай естелігі бар. Өзбек елінің тапсырмасымен 2 рет Ленинградқа Эрмитажға бардым. Бірінші рет барғанда Эрмитаждың директоры Петровский деген шал. Жасы 90-нан асқан шақ еді. Ол сіздерден баяғыдан хат, өтініштер келіп жатыр, қазір береміз деп айта алмаймын деді. Ол кезде Петровский СССР мәдени министрлерінің сөзін шыбын шаққан құрлы көрмейтін. Екінші рет өзбек елі арнай жіберді. Әуелі біреулермен сөйлесіп алды, сосын енді барып жолықсақ болады деді. Бұл жолы Петровскиймен ұзақ әңгімелестік. Сөз арасында Тайқазан кеткелі қазақтан ырыс береке кетті. Қазір халықтың жағдайы нашар. Тайқазан елге оралса бірлік береке ырыс несібеміз қайта кірер деп үміттенеміз дедім. Солай ма? Ендеше бұл сұрақты шешеміз деді директор. Дәл осындай өтінішпен Петровскийдің кабинетіне тарихшы Зікірия Жандарбек те, музей қызметкері Рахия Жүзбаева да, Түркістанның сол кездегі қалалық кеңесін басқарған Еркін Жорабеков те, кеңес одағының батыры Расул Есетов те барған. Камал Смаиловтың естелігін оқысаңыз, өзбек әлі онда Жанна Устиновты қосып Эрмитажға жұмсаған. Петровский мұндай мәдени шабуылдан шаршаса керекті. Құжаттарды түгендеңдерде көлікпен тиеп әкете беріңдер, қарсылығым жоқ дейді. Шешуші шайқас архивтен 1935 жылғы құжат табылған кезде басталды. Онда Тайқазанды уақытша алғаны тайға таңба басқандай жазылыпты. Өзбек елі бұл іске архивистерді де жеккен етті. Құжат табылған соң Тайқазанды қайтарып беріңдер деген қысымды күшейтті. Беделін салып СССР мәдениет министрлігіндегі сөз өтетін қызметкердің бәрін өз тарапына шығарды. Соның арқасында ғана СССР мәдениет министрі Захаровтың Тайқазанды қайтарыңдар деген қаулысы шықты. Жәдігердің Түркістанға оралатыны әбден белгілі болған кезде оның атағы мен абыройын іліп түскісі келетін мекеме басшылары Эрмитажға хат жазып, батырлар тізіміне ілініп кетуге тырысқан. Бір жағынан өзбек әлі де Тайқазан операциясының автор ретінде өзін жарияламады.
есі жоқ олжа әлбетте көп азғырады. Бірақ сол кездегі Әзірет Сұлтан музейінің директоры Нұрмахан Назаровтың естелігін оқысаңыз, Тайқазанды қайтару операциясының шын есін байқайсыз. 1988 жылдан бастап Мәскеуге Тайқазанды қайтару туралы қоғам, әдебиет және өнер қайраткерлерінің қолы қойылған хаттар жөнелтіп бастадық. КПСС басшылығына СССР жоғарғы кеңесінің Түркістаннан сайланған делегаттар мен депутаттар арқылы талап тілектер жолдадық. Әділін айтсақ, бұл істің басында Өзбекәлі Жәнібек тұрды. Біз де өз ағаның қамшылауымен 1989 жылғы 6 шілдеде Әзірет Сұлтан ұжымы атынан темірді қызған кезінде соқ дегендей СССР халық депутаттары съезіне жеделхат жолдадық. Онда былай делінеді: СССР жоғары кеңес төрағасының бірінші орынбасары Лукьянов жолдасқа 2000 жылдық тарихы бар ежелгі Түркістан қаласының еңбекшілері Ленинград Эрмитажындағы қазанды өзінің заңды иесіне Ахмет Яссауи музейіне қайтару туралы жоғарғы кеңестен бірнеше рет өтініп сұраған едік. Мәскеу біздің өтінішімізді қанағаттандырады деп сенеміз. Ахмет Яссауи музейінің директоры Назаров. Осыған қоса және бір жеделхат жолдадық. Оның да мәтінін келтіре кетейік. Қазақ СССР депутаттары Назарбаев, Сүлейменов, Шақанов жолдастарға Түркістан қаласының еңбекшілері тоқырау және қайта құру жылдарында СССР жоғарғы кеңесіне Ленинград Эрмитажындағы қазанды өзінің заңды иесі Ахмет Яссауи музейіне қайтару туралы сан рет өтініш жасаған еді. Осыған ықпал етулеріңізді сұраймыз. Осындай жеделхат Лукьяновқа жолданды. Ахмет Яссауи музейінің директоры Назаров. Сол күні жоғарғы кеңес хатшылығындағы Воропаевтың атынан жеделхаттарды алдық деген жауап келді. Сөйтіп Құдай сәтін салды. Ұзамай СССР мәдениет министрі Захаровтың Тайқазанды Түркістанға қайтару туралы бұйрығы шықты. Қасыма бір милиционер қосып, 2 жүргізуші отырғызып Ленинградқа бардық. Тайқазанды КамАЗ жүк көлігіне тиеп, түрлі өткелден өтіп, неше мың шақырым жол жүріп елге алып келдік. Оның өзі ұзақ сонар қызық әңгіме. Осылайша 54 жылдан соң Әзірет Сұлтан кесенесінің бас жәдігері өз еліне, өз ошағына оралды. Сөйтсем, бұл Тайқазан көп кешікпей келетін тәуелсіздігіміздің қарлығаш хабаршысындай болған екен-ау. Тайқазан оралғанда Түркістан халқының қуанышында шек болмады. Талай жиын өтті. Академик Зейнолла Қабдолов, Түркістанды кеңес одағының батыры Расул Есетовтың толғана сөйлегені көз алдымда. Зейнолла Қабдоловтың бұл қазан халқымыздың ырыс қазаны, қазақ жерін мекендеген халықтың жиғаны да иманы да осы Тайқазан деген сөзі ерекше тебіренді. Менің де қуанғаннан жүрегім туылады. Аузымнан өлең шумақтары төгіле берді. Тарих баян сырғылып айтып келем Тайқазан, 54 жыл қыдырып қайтып келген Тайқазан. Әмір темір кезінде сыйға тартқан Тайқазан, таусылмайтын несібе ғимаратқа Тайқазан. Айт дегенде ағайын, арқам қызған Тайқазан, таңдайына талайдың нәр тамызған Тайқазан деп жырлай жөнелдім. Өз ағам 2 жарым айдан соң жетті. Келе сала Тайқазанды құшағын алып ұзақ тұрды. Іште егілді ме, кім білсін, көзіне қарасам кірпігі суланыпты. Шыны керек, қасиетті Тайқазан Өзбекәлінің тоқтаусыз төбелесінің арқасында қайта оралды. Егер ол сәл шегініп тоқтағанда, Тайқазанды елге қайтарып үлгермес едік. Себебі санаулы айдан соң 1990 жыл есік қағып кірді. Сырдың іргесі сөгіліп жатты. 15 мемлекет бөлініп шекарасын шегендеп алған соң, өзге елден жәдігер тасымалдау қиынға түсіреді. Осы орайдағы ең бір аталы сөзді академик Өмірзақ Айтбаев айтты. Қазақ ырымшыл халық. Тайқазанның оралуы арқылы елдің ырысы, дәулеті қайта келді. Қазақтың қасиеті қайтып келгендей сезілді. Мен Өзбекәлі Жәнібектің ең ұлы ісінің бірі осы деп есептейін, деді ол. Тайқазан артылған КамАЗ кесененің алдына ырсылдап кеп тоқтағанда, оны күтіп алушылардың ішінде музей қызметкері Рахия Жүзбаева да болған. Ол сол күнді былай еске алады. Мен экскурсия жүргізіп жүргенде келушілер бір нәрсені сұрай беретін. Ол Тайқазан. Шамасы бірінен бірі естіп алған. Көзімен көрмесе де, мына жерде Тайқазан болған дейді, соны әкелмей ме деп сұрай беретін. 1982 жылы музейге Қонаев келді. Жұрт қауымалай қоршап сұрақтарды жаудырып жатыр. Арасында мен де тұрмын. Тайқазанды қайтарып алмаймыз ба деген сұрақ Қонаевқа тікелей қойылды. Ол кісі: бәлкім қайтпаған дұрыс шығар, Эрмитаж оңай жер емес. Тайқазанның сонда тұруы біз үшін абырой. Оны әлемнен мыңдаған турист кеп көреді. Біздің елімізді сол арқылы таниды. Түркістанда тұра берсе турист көрмес еді, сондықтан оны да ойлап қойған жөн деп жауап берді.
Ал Өзбекәлі аға олай ойламады. Тайқазан жайлы тақырыпты үзбей қозғай беретін. Оны қайтарудың жолын ойластырып, үнемі жоспар құрып жүретін. Кейін хатшы болып, биліктің бір тізгінін ұстаған күні-ақ жоспарын орындауға кірісті. Сызып қойған соқпағымен жүріп отырып, Тайқазанды 1 жылға жеткізбей қайтарып алды. Бұл қуанышты күн 1989 жылдың 19 қыркүйегі еді. Тайқазан келген кезде жыламаған адам қалмады. Әжелер құрметті қонағын күткендей шашу шашты. Қариялар Тайқазанның жанында тұрып бірінен соң бірі бата беріп жатты. Балалар шаттанып жүгіріп жүрді. Менің де жүрегім елжіреп кеткені сондай. Тамағыма өксік тығылып жылай беріппін. Себебі кесенеде жатқан Яссауи бабамыз орнынан бір аунап тұрып, әруағы қуанып жатқандай сезілді.